Чехия жастары қарттарға қамқорлық көрсетіп жатыр. Жаңа жыл қарсаңда студенттер мен волонтерлер жалғыз басы зейнеткерлерді құттықтап, сый-сияпат жасауда. Ізгі шараға кез келген адам үлес қоса алады. Қариялардың қауіпсіздігі де баса назарда. Мерам кезінде жалғызбасты қарттарға жылу сыйлап, көңілдерін көтеруді Чехия студенттер ұсынды. Бұл ғой оларға 42 айында келді. Сол кезде бір әжей оқудан қайтып бара жатқан жастарды тоқтатып, онымен отырып әңгімелесуді сұраған. Өтінішін орындаған студенттер мерекені бәрі тойлап жатқанда жалғызбасты қарияларға қаншалықты қиын болатынын түсінді. Прага қаласының әлеуметтік жәрдем беру орталығы бұл бастаманы қолдап, волонтерлерге зейнеткерлердің мекен жайларын берді. Кездейсо адамға сыйлық табыстайтын Құпия Санта деген шара кеңнен тарап кетті. Яғни танымайтын ата әжелерді құттықтап, оларға мереке сыйлаймыз. Бұған көп ақшаның да қажет жоқ. Ең бастысы, қарияларға көңіл бөлу. Шара желтоқсанның 15-інде басталды. Алғашында құрамында 7 волонтер болып, олар бірнеше күнде 80-нен аса зейнеткерді құттықтады. Кейін бұл ізгі іс туралы хабар көпшілікке тез тарап, шараға қатысуға ниет білдірген белсенділер көбейді. Біздің қозғалыстың ауқымы күннен күнге кеңейіп жатыр. Бұл ретте арамызға қосылғандарға қариялармен сөйлесу мәдениетін сүндіріп, қандай сыйлық беруге болатынын айтамыз. Әрине, зейнеткерлер танымайтын адамға ашыла бермейді. Бір әжей еріктілерге 2 сағат бойы есік ашпаған. Ол жастардың құттықтау үшін келіп, бұған ақша төлеудің керегі жоқ екеніне сенбеген екен. Қайырымдылық топтың негізін IT саласының болашақ мамандары құрды. Жақында оларға студент психологтар қосылып, қарттармен сырласатын болды. Сондай-ақ олар пәтерін жинастырып, шыршаны орнатып береді. Алыстағы туыстарымен үнемі хабарласып тұратындай бейне байланыс орнатып беруді жиі сұрайды екен. Мерам алдында қарттарға арналған арнайы телефон желісіне қосылды. Ол бойынша зейнеткерлер мерекелік дастарханға тапсырыс бере алады. Сондай-ақ жанашыр адамдармен сөйлесіп, шын жүректен айтылған құттықтауларын естуге мүмкіндік алады. Шынар Асанғыз, Александр Грес, Павел Невит, хабар 24, Чехиядан.